Ana тілің арың бол, ұятың болып тұр бетте. Өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте. Иә, тіл ұлттың қазынасы, тіл ұлттың жаны. Бүгінгі кейіпкеріміз де қазақ тілінің жанашыры. Біз бүгін Алматы облысы, Балқаш ауданы Бірлік ауылына келдік. Кейіпкеріміз осы ауылда қызмет істейді. Ендеше кеттік бірге танысайық. Синельников Андрей Эдуардұлы. Туған жері Алматы облысы Кербұлақ ауданы Көксу ауылы Алматы технология және флористика колледжінде электронды есептеуіш машина операторы мамандығы бойынша білім алған. Алматы облысы Балқаш ауданы Бірлік ауылдық округі әкімі аппаратында бас маман қызметінде жұмыс істейді. Ұлтжанды қазақ тілі мәртебесін биік ұстаушы. Бірлік атына заты сай ауыл. Бірлігі мықты елдің тірлігі түзу. Бұл жерде кеңестік кезеңнен қырман, мытымы, күріш фабрикасы секілді шаруа қожалықтар жұмыс істеп тұр. Бұл туралы сәл кейінірек тоқталам. Біздің кейіпкеріміз де берекесі мол ауылдың әкімдігінде қызмет істейді. Оны мұнда бәрі жақсы көреді. Себебі ол осындағы барлық игі істің басында жүреді. Ауыл әкімі жоқ кезде де басшы орнын Андрей қолына алады. Бүгінгі жиында да бұқара алдында қазақ тілінде сөз бастап, ақжарма тілегімен тойдың көркін өзі ашты. Саламатсыздар ма, құрметті апалар, әжелер, аналар. Мынау көктемнің алғашқы мейрамы дейміз ғой, 8 наурыз мерекелеріміз құтты болсын. Ауырмаңыздар, әрқашан да төрт көздеріңіз түгел болып, ортамызда аман есен жүре беріңіздер. Отбасыларыңызға денсаулық тілеймін, бақыт тілеймін. Көпшілікпен бірге арнайы жайылған ақ дастарханға отырдық. Күрішті елдің бас тағамы ол әрине палау. Дәстүр бойынша аузы дуалы ақсақалдардың батасын алып, дәмнен де ауыз дейді. Андрейдің қарапайымдылығына таң қалды. Мемлекеттік қызметшімін деп шіренбет. Қолына пышақ алып, етті мүшелеп турады. Қазақ тіліне ғана жүйрік емес, үлкенге құрмет білдіріп, дәстүрін көрсетіп, жамбас сүйікті үлкендерден бастап үлестіріп берді. Біздің әкелеріміз тұратын кезінде қорған болып, тілеуіш болып әкелеріміз тұратын сол осындай енді әкелер күні деген той ауыл тұрғындарынікі. Андрейдің бұл жердегі міндетін аяқталғанын аңғарып, сыртқа оңаша әңгімеге тарттым. Шығар сәтіміз сол-ақ екен. Андрейдің көршісі қасымызға келіп, кейіпкеріміз туралы өз ойын ашып айтты. Андрейді баядан білемін мен. Баяда екеуміз көрші тұрғанбыз. Өте кішіпейіл, тәртіпті, айтқан екетпейді, бір прозвучасыдан ішін бетін қайтармайды. Өте жақсы жігіт өзіміз. Мақтан тұтамыз осы ауымыз осында, азамат бар екеніне. Андрей Мырза, мына жерде енді шара туралы толығырақ өзіңіз айтып өтсеңіз. Бізде осы Бірлік агрофирма ұжымымен әкімшілік бар. Мәдениет үйіміз бар, бәріміз бірігіп, осы 65 жастан апаларымыз бар, аналарымыз бар, алтын алқа егерлері бар, күміс алқа егерлері бар, сол аналарды шақырып, осындай дастархан жайып, агрофирма сый ретінде 25 кг бір мүшек күріштерін береді, сосын осындай кішігірім бағдарлама концертіміз бар, осы іс шараға байланысты. Жергілікті белсенді азаматтар бір жеңнен қол, бір жағадан бас шығарып, шаруа қожалықтың жұмысын дөңгелетіп отыр. Өңірдегі тұрғындарды да жұмыспен қамтамасыз етуде. Көшеде арлы-бері ағылған тракторлар көктемгі егістік науқанын бастап, қызу жұмысқа кірісіп кеткен. Андрейдің айтуынша, бұл жерде ауыр техника көшеде көп қозғалатындықтан, орталық және мектеп пен балабақша көшелеріне арнайы қауіпсіздік шарасын алдын алу мақсатында аласа аркалар қойылған. Расымен де ішкі көшелерде жүрсең қауіпсіз, һәм өте қолайлы жағдай жасалған. Емін еркін жүре аласың. Андрей сөзге ғана жүйрік емес, белсенді өмір салтында ұстанушы. Футбол және волейбол секілді спорт түрімен айналысады. Түстен кейін волейболдан дайындығы барын айтып, бізді осында алып келді. Жұмыстан кейін бос уақытта волейбол ойнаймыз. Балармен, оқушылармен. Жаңа айтып қалдым, өңір бойынша жаңағы арнайы командалы жиналып. Бізде өзіміздің волейболдан, футболдан бірлік құрама командалары бар. Оның ішінде мен де кірем. Ауданда, облыста жарыстарға қатысамыз.
Аудан бойынша көп жарыс болот. Футболдан да, волейболдан да. Ба, жиі өтіп тұрама жарыстар? Жиі өтеді. Жиі өтіп тұрады. Ауылдық жер болғаннан кейін мектептің спорт залын Андрей арнайы спортшылар үшін кешкі сағат 7-ден 9-ға дейін рұқсатпен сұрап алған. Онда аптасына 5 күн дайындық жүреді. Бірлік орта мектебінің дене шынықтыру пәнінің мұғалімі Досманов Бейбіт, сол команданың капитаны десе де болады. Осы жастарды тәрбиелеп, спортқа тартып, бәріміз сонымен айналысамыз. Жалпы, волейболдан басқа, баскетбол деген секілді ойындар ойнайсыз ба? Қатысасыз ба? Баскетболда бар, иә, баскетболдан да командамыз бар. Бірақ баскетболдан жарыс аса қатты көп болмайды да, көбінесе сол футбол жаздың кезінде. Волейбол қыстың күні көбінесе сондай болады. Ауылдың волейбол деңгейі ауданымызда жақсы өте. Оның ішінде Андрей де бізде қосалқы команданың ішінде бар, ойнап. Ауылдың деңгейінде 7 ауыл болып, наурыз сайын жарыстар өткізіп тұрамыз. Сол жарыстардың ішінде белсене қатысып, Андрей осы ойындардың ішінде бірге жүреді. Кейіпкеріміз ерікті ретінде белсенді қызмет атқарған. Әсіресе COVID індеті кезеңінде ауылдағы барлық волонтерлардың басын қосып, халыққа көмек көрсеткен. Еріктілер қатарына өз еркіммен кірдім. Осы халық үшін, өзіміз ауыл үшін. Енді бізде үлкен не болды? Жаңа карантин дейміз ғой, COVID-19. Сол кезде де бізде локдаун болды. Ауданымыздың кіреберісінде пост қойылды. Сол жерде кезекпен ауылдар бар, әкімдер бар. Врачтарымыз бар, участковыларымыз бар, кезекте постта тұрдық. Одан кейін ауылда жаңа маска дейді ғой, солар жетіспеушілігіне байланысты бізде жаңа маска тіктірттік, оны мұқтаж адамдарға тараттық. Мынау бізде агрофирманың жұмысшыларына тараттық. Сосын тағы да бізде ауылымызда жалғыз басты аналарымыз бар, үлкен апалар бар. Соларға волонтерлармен бірге үйіне барып жаңа көмектесіп, қандай көмектер керек, біреудің забор қисайды, біреудің тағы бір жұмыстар болады. Соларды көмектесіп, күзде отын көмірлермен жаңа көмірін кіргізіп беріп, отын жарып беріп, сондай жұмыстар атқарамыз. Иә, жақсылықтың қарымтасы жақсылық емей немене. Кейіпкеріміз де мұны жақсы біледі. Ол сондай қазақ тілінің байлығын, оның тіл әуезділігінің көркем екенін жеткізіп, тіл білмейтіндерге уәжінде жеткізді. Арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қанатты, мен жастарға сенемін. Көздерінде от ойнар, сөздерінде жалын бар, жаңнан қымбат, оларға мен жастарға сенемін. Жас қырандар балапан, жайып қанатын тұлған, көздегені көк аспан, мен жастарға сенемін. Жұмсақ мінез жібектер, сүттей таза жүректер, қасиетті тілектер, мен жастарға сенемін. Кейіпкеріміз екі қыздың әкесі. Отбасында да қазақ тілінде сөйлеседі. Әрбір халық қызметшісі өз ісіне адал, хәм білімді болуы аса маңызды болғанымен, бұқарамен тығыз байланыста болатын мемлекеттік қызметші қазақ тілінде жетік сөйлеуі тиіс. Себебі тіл ұлттың жаны, мемлекеттік қызметшінің мемлекеттік тілде сөйлеуі парыз. Бүгінгі хабарымыз осымен тәмәм. Келесі кездескенше сау болыңыздар.